жалғастырамыз. Қарт Қаратаудың оңтүстік Қазақстан облысындағы қойнауынан экологиялық соқпағы бар алғашқы табиғи саябақ ашылды. Мұның өзі Боралдайдың бойындағы табиғаты тамаша өңірде экотуризмді өрістету үшін нық қадам жасауға мүмкіндік бергелі отыр. Мамандардың айтуынша, болашағы зор бастаманы одан әрі дамыту арқылы толымды табыстарға қол жеткізуге болады. Тіпті мұнда шетелдік туристерді көптеп тартудың мүмкіндігі де молынан қарастырылмақшы. Қазақстанда 1700-ден астам түрлі өсімдік болса, соның жартысына осы Боралдайдың кездестіруге болады. Басқа еш өңірде жерсінбейтін аңқұстар да бар мұнда. Ал мына көне заманнан қалған таңбалы тастар тіпті таңғалдырады. Бір өкініштісі, байырғы тарихи таңбалар замандастарымыздың қолымен бүлініп жатыр. Сол таңбалы тастың үстіне аттарын жазып, бекерге кішкене жойын құраған уақытысы бар. Түсінбейді деп айтуға болмайды, небір азаматтарға түсіндіріп те жатырмыз. Қоршаған ортаның тепе-теңдігін сақтап, байлығын қорғау үшін биыл аймақта Сырдария Түркістан өңірлік табиғи саябағы құрылды. Оның құрамына үш табиғат ерекше аймақ кірді. Соның арқасында Боралдай тауында өңірде алғаш болып экозоқпақ пайда болды. Мұнда енді демалысқа келушілерге жағдай жасалып, экотуризмді дамыту қолға алынбақшы. Бір күнді көп күндік маршруттар енгізе отырып, осындағы тропалардағы топтардың нагрузкасын есептеп отырып, мынау экожүйеге зиян келмейтін шекте ғана туризмді дамытамыз. Осындағы бұлақтардың көздері ашылып, жас ағаш көшеттері отырғызылды. Сондай-ақ фенологиялық бақылау аумағы да жұмыс істейтін болады. Аймақта тағы осының 7 экосоқпақ құрылмақ. Қазіргі кезде қалған 7 экосоқпақтардың паспорттары дайын болып отыр. Қазіргі кезде оның маршруттары толығымен белгіленіп, мен ойлаймын, жақын арада осы экосоқпақтар ашылады. Әрине, табиғаттың тұтастығы әр тепе-теңдігінің бұзылмауы адамдардың сана сезіміне, жауапкершілігіне байланысты болмақшы. Ал экосоқпақтың көбейтіліп, табиғи саябақтың жұмысын жандандыру бұл бағыттағы талай тірлікке жол ашпақ. Нұржан Мергенбай, Нұрлан Нұрбеков, ұлттық арна, оңтүстік Қазақстан облысы.